Алло. Алло, брат. Да-да. Қаяққа кетіп қалдым? Жаңа светофордың алдына кетіп қалдым. Тоқта десем, тоқтамай кетіп қалдым. Светофордан бұрылып кеттім солға қарай. Енді болса ана бас жағына кетіп қалдым. Мен точкаға келдім ғой. Точкаға келсең, братан, точкада тұрмын ғой мен сол жерде. Мен саған айттым ғой, тоқта деп, көрген жерде. Қалай тоқта дедіңіз сіз, мен сізді көрген жоқпын. Мен скорыйдың қасында тұрмын. Жан жаққа қарап отырмын, братан. ДТП болған алып тұрдым ғой, тоқтаңыз деп, қолымды көтеріп тұрмын ғой. Енді алдын ала звондап айту керек қой, ДТП пробка деп. Айттым ғой звондап. Ана пешеход светофор келіп тұр, бір қызбен кішкентай бала. Мен дәл сол точкада тұрмын, үйдің алдында тұрмын. Абаян бойында, скорыйдың қасында, ДТП-ның алдында тұрмын мен. Үйдің алдында жоқ ол. Қай жерде тұрсың, нақты адрес? Анау не жақта ма, әлде Абая жақта ма? Абаяда тұрмын ғой, скорыйдың алдында, ДТП болған жерде, дәл точка тұрған жерде. Бол, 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 братан, сен басқа біреумен шатастырдың ба? Отлично. Міне, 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 братан, алдынан шықпай ДТП-ны. Міне, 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 қолын көтеріп тұр. А, сен келіп отыра салсайшы, братан, ар жақтан. Давай, давай, қазір.